Айналайын жастарым, сендерге бата берейін, сөз маршаны төгейін. Жастық деген жігерді ойнап күліп өтіңдер. Жастық деген өмірдің бастамасы, өмірдің тілектің жолдың ашықтығы. Бұл өмірде үлкен менен кіші бар, жауын менен дауыл бар. Сендердің де өмірлеріңде алдарыңда кездесетін жауың бар. Басты жауың жалқаулық, сорлататын саныңды. Аңқау болсаң жалатпас аузындағы балыңды. Қорғаншақ болсаң оралат қорадағы малыңды. Біреуді алдап арбаумен аша алмайсың бағыңды. Көрінгенге жалтақтап бола алмайсың жағыңды. Жоқтан өзгені мақтанып қайнатасың сорыңды. Міне осындай жауларың өмірде сендердің болмасын. Алдарың сендердің ашық болсын, пәлелерің ашық болсын. Өмірде сендердің алдарыңда ақ боп тұрсын, бастарыңда бақ боп тұрсын. Ата-аналарың аман болсын. Айналайын балалар, бәріңнің де ата менен ана бар. Соларға дұрыс қараңдар. Өмірлеріңде ұстаздар бар, ақыл айтар ағалар бар. Солардың сендердің алдарында сағы сынбасын, көңілдері сендерден қалмасын. Сендердің жұлдыздарың жанып тұрсын. Өмірлерің мәнді, тірліктерің сәнді болсын. Жаратқан құдірет, біздің бүгінгі айтқан тілегімізді қабыл ет. Қиын қыстау күн болса, сүріндірмей алып өт. Жақсылықты жандарына байлаған жастарымның алды жүріп, бастарынан бақ кетпесін, жамандық одарға жетпесін. Құдайым барлық ағайын туғандарын алдарындағы мақсаттарына жеткізетін сүйеніштерін аман қылып, солардың бақтары жанып, дәулеттері тассын. Сендердің қатарларың көп, уайымдарың жоқ болып, әрбіреулерің өздерің жандарыңа сүйген жар таңдаңдар. Олардан көңілдерің қалмасын. Ұлдарың оншақты болсын, қыздарың оншақты болсын. Тірліктерің тынысты, дастарханың ырысты болып, өмірде жолдан бақтарың қайтпасын. Қиындықты жеңе біліңдер, жақсы мамандық еңгеріңдер. Өмірлеріңде бақ пен дәулет, сән мен сәулет маңайларына кетпесін, жамандық жетпесін. Аллаху акбар.